Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгін бірінші декабр 90 қыстың алғашқы күнінде Астана тігін өнеркәсібі өз ғимаратына жұмыс істеуге кіре алмай осындай жағдай болып атқанын білуге міне осы ғимаратта осы кәсіпорынның жетекшісі Айгүл Келденқызынан сұхбат алайық деп келдік. Айгүл Келденқызы, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Бүгін не болып отыр? Бірінші декабрь. Біздің тігіншілер бүгін бізге бір апта берген, 8-9-90 шейін судебник. Но бүгін бірінші кіргенде біздің охранниктар мына жерге кіргізбей жатыр. Жұмысқа жібермей жатыр. Бұл Азия кредит банкінің охранниктары, да? Охранниктары, Азия кредит банкінің охранниктары. Өзі 8-ге дейін сіздерге уақыт берді, а осы ғимаратта? Исполнитель бізге 8-ге декабрьге шейін берді. Қазір біз осылай кірмей кеттік. Жан жақтан келді, а жұмыскерлер, тігіншілер? Сороковойдан, Юго-Восток, Александровка жақтан, сол жақтан қыздар. Сороковойдан бар, да? Хотя демалыс күн, но біз анау заказдарды бітіреміз деп, соған партияның заказдарын бар, соң медикерден, соң бәрін бітіріп, сосын сол 8-ге шейін жұмыс істейміз. Қиын жағдай, мынаған қаланың әкімі Көлгінов Мырзаға көңіл аударуын өтінеміз, талап етеміз. Бұл жұмыс істейм деген халықтың қолын қағып жұмыс істеткізбей оларды кім асырайды? Тоқаев асырай ма, Көлгінов асырай ма, әлде Назарбаев асырай ма? Үйлерінде бағып отқан бала шағалар бар, жағдайлар бар, жұмыс істегілер келеді, ақша тапқылар келеді. Нан үшін жүрген халықты жұмыс істеткізбей жатыр деки. Ертең жіберер ме екен жұмысқа? Жібермейміз. Ертең де жібермейміз деп жатыр дейді. Ал Назарбаев мырза, Тоқаев мырза, мынау құлақтарыңызға алтын сырға, мынау не болып жатыр мына бізде? Жұмыс істеуге беріңізші, өтінеміз. Мынаның бүкіл заказдарын бәрін бітіру керек. Мен просто олардың обязательство алған ғой, договорға отырған ғой, 2020 жылға соң бәрін бітіріп тастайын деп, соны бүкілін бәрін бітіріп тігу керек. Адамдардың бүкілін налогтарын бәрін төлеу керек маған, соны бәрін бұрынғыда жұмыс істеуге берген жоқ, соны беріңізші маған жұмыс істеуге. Қазақ елі, көмектесіңізші маған. Жақсы, осымен аяқтаймыз репортажымызды.